Көкшетауда триатлоннан Азия Кубогы өз мәресіне жетті. Құрлықтық жарысқа 9 елдің өкілдері қатысып, спорттың 3 түрінде мықтыны анықтады. Жасөспірімдер арасында мәре сызығын бірінші болып Темірлан Теміров кесті. Жүлделі орындарды Аян Бейсенбаев пен Алексей Коротков өзара бөлсе, қыздар арасында бас жүлдені Яна Морозова жеңіп алды. Ал ересектер арасында ресейлік Владимир Турбаевскийдің алдын ораған Валентин Мещеряков алтыннан алқа тақты. Қола медаль көршілес Ресейден келген Дмитрий Исауловтың еншісінде.